Өзге де жаңалықтарға тоқталамыз. Жас жігіттердің иығына қош жұлдызды шен тағылды. Сенбі күні Петропавлдағы Ұлттық ұланның әскери институты 19-шы түлектерін қанат қақтырды. Бұл жолы отансүйгіштікке, темірдей тәртіпке баулайтын іргелі білім ордасын 217 офицер тәмамдады. Лейтенанттардың 202-сі еліміздің қорғандары болса, қалғандары Қырғызстан және Тәжікстан республикаларының азаматтары. Салтанатты шара жайлы келесі бейнематериалда. 1997 жылдың 20-шы желтоқсаны. Бұл күні елбасы жарлығымен Петропавлда Қазақстан Республикасы Ұлттық ұланы әскери институты құрылды. Нұрсұлтан Назарбаев шекараның шетіндегі желдің өтіндегі шаһарды бекерден бекер таңдамады. Ол солтүстіктің сарышұнақ аязында нағыз отан қорғаушылар даярланады деді. Солай болды да. Қаламыздағы оқу ордасында ел үшін ерінбей еңбек ететін мыңдаған жігіт білім алып, үлкен өмірге қанат қақты. За эти годы подготовлено для войск Кыргызстана, Таджикистана, а также республики. Институт құрылғалы Қазақстан, Тәжікстан және Қырғызстан әскерлері үшін 3000-нан аса офицер даярланды. Міне, бүгін кезекті 19-шы түлектерді шығарып салғалы отырмыз. Мемлекеттік емтиханды 217 адам сәтті тапсырды. Бұл жандардың барлығына министрдің бұйрығы бойынша лейтенант шені берілді. Қазір қаз-қатар сап түзеген түлектерге көптен күткен құжаттары беріледі. Биыл қызыл диплом жалғыз, оны аңсаған Жұманов алып отыр. Азаматқа куәлікті облыс әкімі Құмар Ақсақалов тапсырды. Салтанатты шара барысында Нұрдаулет Оралтауда өзінің дипломын алды. Осылайша бала күнгі арманына қол жеткізді. Енді офицер Қазақстан Республикасына қызмет етпек. Офицерлік шенін тағу, лейтенант болу менің бала күнгі арманым болатын. Осыдан шын мәнісіне келгенде, бір 8-9 жасар кезімде таңертең тұрып, әскери институттың жеке құрамымен таңғы жаттығуда жүгіріп, сол кезде өз-өзіме ой түйдім. Мен енді болашақ офицер боламын деген. Сол мезеттен бастап дайындалып, әскери оқу орнына 3 жыл қатарынан документ тапсырып, міне 2019 жыл өзімнің лейтенанттық погондарым міне иығыма қонды. Ұлдарының өміріндегі маңызды оқиғаны ата-аналар жағы марқая тамашалап тұр. Кейбірі естелік үшін фотоаппараттарына, ұялы телефондарына суретке, видеоға түсіріп жатыр. Бүгін Жанар Жақсылықованың да баласы лейтенант атанды. Осы сәтті көру үшін азаматша сонау Шығыс Қазақстан облысынан арнайы келіпті. 4 жылымыз жылдам өткен сияқты әрине, бірақ дегенмен ананың жүрегі үшін ол өте ұзақ уақыт. Әр күніміз, әр түніміз осы баламызды ойлаумен өттік. Аман есен оқуын бітірсе екен, жақсы офицер болса екен, офицер атағына лайықты, мықты азамат болып оқыса екен, біздің апасының бәріміздің сенімімізді ақтаса екен деп Алладан соны тіледік. Сол тілегімізге жеттік, Құдайға шүкір, көп рахмет. Қуанышым шексіз. Диплом табыстау аяқталды. Кезек құттықтауларға келді. Алғаш болып жалынды жастарды өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов құттықтады. Отан қорғау біздің ата-бабамыздан мирас болып келе жатқан абыройлы міндет, азаматтық парыз. Елдің тыныштығын, қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Жас сарбаздарды отан сүйгіштікке тарту. Осында үлкен абыройлы міндеттер төселеді алдында. Офицерлік алғашқы қадамдарыңыз құтты болсын. Офицерлер дәстүрге сай институт аяқтау кешінде вальс билейді. Биыл да солай болды. Жігіттер ақ көйлек киген бұрындылармен шыр көбелек айналып, мерекенің сәнін келтірді. Кейін институттың жеке құрамымен офицерлер салтанатты маршпен жүріп өтті. Саптық жүріс кезінде түлектер көпке монеталар лақтырып жатыр. Бұлай қызметтік жетістіктерге жету үшін деген ырыммен жасалады екен. Байболат Бектемірлі, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.